Мүмкін Ерболдың оқырмандары. Мінекей, бізде автобустық жолақ деп көрсетіп тұр. Оның астында таңғы 6:30-дан кешкі сағат 8-ге дейін жүруге болмайды деген және оның үстінде балған сурет салынған, бір біріне осылай крестик болып. Ол деген сөз рабочий күндері. Кеттік, қазір жұмыс күндері ғана жүруге болмайды. Бүгін воскресенье және де автобусный жолақпен жүруге болады екен. Воскресеньенің қазақшасы қалай? Демалыс. Ой, жекте. Воскресеньенің қазақшасы демалыс, түсіндіңдер ғой да. Вот, бүгін бізде қонақта атыңыз кім еді? Еркежан. А, Еркежан. О, маған негізі білемін атыңызды. Накат, сіз өзіңіз ұмытып қалмадыңыз ба деп сұрап жатқанмын ғой сізден. Ақыры жетіп тоқтаймыз ана ап оранжевый машиненің қасына. Еркежан ханым бүгін бізде өз автокөлігінде. Вот, сәттілік тілеп қойыңыздар. Астана жүргізу сабағы, жетіп тоқтаймыз. Аха, бәрекелді. Қалай, шаршамадыңыз ба?